Озапта ұлттық банк базалық мөлшерлемені 15.75%-ға дейін төмендетті. Өткен айда ғана 16%-ға дейін түсірілген еді. Ұлттық банк мұндай қадамға не үшін барып отыр? Банк төрағасы Тимур Сүлейменов қазақстандықтардың күнделікті тапқан табысы мен жинаған ақшасын құнсызданудан қорғау үшін деп түсіндірді. Әрі инфляция деңгейінің төмендегенін алға тартады. Ақпан айында 20%-ға жеткен инфляция қазір 10.8%-ға дейін түскен, дегенмен проинфляциялық қысым әлі сақталып отыр, дейді Ұлттық банк төрағасы. Ал базалық мөлшерлеменің төмендеуі қазақстандықтардың өміріне қалай әсер етеді, мұны экономистен сұрап білдік. Экономика үшін екі жағы бар. Бірінші кезекте несиелердің пайызы төмендейді. Яғни базалық пайыздық мөлшерлеме төмендесе, онда ипотекалық несиелер, ертең автонесиелер қолжетімді болады. Бизнес үшін несиелерді белгілі бір дәрежеде төмендейді. Екінші жағы бар, кім жинақ ұстайды, депозитте ақша ұстайды, олар үшін тиімсіз бола бастайды, өйткені депозиттерінде пайызы төмендейді. Экономист ескерілуі тиіс тағы бір факторды атады, ол базалық мөлшерлеме инфляция деңгейінен төмен болып кетпеуін қадағалау. Енді қазіргі уақытта қарайтын болсақ, базалық пайыздық мөлшерлемені 15.75%-ға дейін төмендетті. Бірақ инфляцияның көрсеткішін қарасаңыз, қазір 11%-дан да төмендеп барады ақырында. Яғни бәрібір инфляцияның үстінде тұр. Сондықтан бұл қалыпты деп айтуға негіз бар. Енді инфляциядан да төмен түсіреміз деген шешім болса, ол дұрыс емес. Өйткені ол инфляцияның өршіп кетуіне ықпал жасауы мүмкін.